мырза мына Жезқазған қаласында Теректі ауылындағы Лаура деген көпбалалы анаға 5 баласының бәрі де кәмелеттік жасқа толмаған балалар екен, үйсіз қалған екен. Сол Омар мырза бүгін үй сатып берді. Омар мырза, сізге көп рахмет. Сәлеметсіздер ме? Кіре беріңіздер, қазір. Қазір біздің Негізі үйдің бағасы 500 мың тұғын. Бізде қолымызда 100 мың болғаннан кейін 400 мың сұрап келген едім. Бұл кісілер незамедлительно тез арада басшыларына хабарласып, басшылары менің статусымды біліп, көп балалы екенін біліп, қазір қайтадан хабарласамыз деп той ортада мен отырып шамалы ғана күттім, бір екі минуттай өздері қайтадан хабарласып, үйді сыйға алып беретінін жеткізді. Соны енді мен ауызбен айтып жеткізе алмаймын, сондай мен бақыттымын, қуаныштымын. Балалар несібесі деп ойлаймын, осы ораза айында басшыларына сондай Алладан мың еселеп сауаптар қайтсын деймін. Лаура, құтты болсын, үйлеріңіз амандықпен кездесейік. Бөпелер, амансыңдар ма? Біз өте қуаныштымыз сіздерге, үй табылғандарыңызға қуаныштымыз. Енді қазір амандық болса өзіміз де келеміз, үйлеріңізге көшіп ала беріңіздер. Иә, жақсы, іші берекелі болсын. Иә, жақсы болды. Рахмет. Аңсаған арманыңызға жеттіңіз. Иә, құтты болсын пәтеріңіз, бақытты болыңыз, берекелі болсын. Иә. Сол барлық жақсылық тілеймін сіздерге.